Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағанды облысында 5 адамның өмірін қиған бөгеттің жарылу себебі неде? Көкпекті ауылы тұрғындарының қазіргі жағдайы қандай? Бұл жайында толығырақ Мейрамгүл Салқынбаева баяндайды. Қарағанды мемлекеттік университетінің журналистика факультетінің студенттері республикалық пәндік олимпиададан жүлделі оралды. Қарағанды облысындағы Көкпек ауылын күннің күрт жылынуы салдарынан өзеннен аққан қарғын су бұл жақтағы шамамен 100 тұрғын үй мен нысандарды шайып кеткен. Ресми ақпарат бойынша 5 адам қаза болып, 100-ге жуық тұрғын үйге зақым тиген. Қазір біз бөгеттің жарылуынан зардап шеккен Көкпек ауылында тұрмыз. Мұнда түнгі сағат 1:30 шамасында бүтін бір ауылды су басып, салдарынан 5 адам қаза болған. Топан судың күшті жылдамдықпен таралғаны соншалық, тіпті бірнеше көлікті төңкеріп тастаған. Бақытжан Мейіргалиева Көкпекті ауылында 25 жылдан бері тұрып келеді. Барлық ірі қара мен ұсақ малдан айырылған тұрғынның өкпесі қара қазандай. Айтуынша 18 градусқа дейін жылы болатынын білген төтенше жағдайлар қызметі осы күнге дейін ешқандай ескерту жасамаған. Олар уақытында хабар бергенде мұндай жағдайға тап болмас едік дейді. Су басып кетті, біз машинаның крышасына шығып алып, сонда тұрдық, прямо крышадан асып осы балтырымызға деген су келді. Су келді, сол бір звондадық, бірақ МЧС келген жоқ, как уровень судың несі түскеннен кейін только олар ұшып келді. Вот сонда крышаларда кісілер отырды, фонариктермен бәрі айғайлап, помогите, спасите деп. Халықтың үрейін ұшырған су тасқынын көмек келгенше әрекетсіз отырмаған адамдар судың бетін өзге жаққа бұруға күш салған. Бірақ көше біткенге қойылған бөгеттердің өзі де шыдас берер емес. Дүние мүлкі құжаттар мен малдарынан айырылғандар енді қайда барамыз деп зар жылап отыр. Қалғанда су көтеріліп еді, көтеріліп еді, сағат 2-де вообще түгел ауыл жуып кетті. Түгел ауылға су кіріп кетті. Мгновенно прямо. Білдік біз су келе жатқан, бірақ осындай апат болады деп вообще ойлаған жоқпыз. Вообще осында су кіреді деп даже ойлаған жоқпыз. Көбісі сенген жоқ, сосын совет үйде отыра берді, иә. Милиционерлер сағат нешеден, сағат 11-ден бастап кетіндер, үйлеріне кетіндер, құжаттарын алып кетіндер деп айтып атты. Да. Үйде кісілерді бүкілін ағай туысқандарымыздікіне жіберіп, көрші маңай шақырып жібердік та. Өзіміз мектеп жаққа барып жәрдем кісілерді жәрдемдестік, суға батып жатқан кісілерге көмектесіп сол түнімен ұйықтаған жоқпыз. Үйді іші бәрі быт-шыт, мынадар техника бәрі быт-шыт болды, малдар бәрі өліп қалды, қой, мал, тауық, ешкілер, бұзаулар бәрі өлді, бәрі жаңа шығарды бәрін. Білмеймін, соны возмещать етеміз, көмектесеміз деді, көмектесемін, көмектеспеймін, оны Құдай біледі. Ал тұрғындарға кеше кешкіліктен бастап хабарлай бастаған төтенше жағдайлар қызметі жарылған су қоймасы шаңырақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі екенін алға тартты. Қазір оны Сантехпром компаниясы қолданып отыр. Бірақ осындай апатты жағдайға қарамастан Башко олардың иесін әлі білмейді, немесе білсе де айтқысы келмейді. Ал күннің 18 градусқа күрт жылып, таудағы 2-3 мың гектарлық қардың күрт еритінін Башко интернеттен бір апта бұрын біліпті. Воды очень много поступило непосредственно в дома. Часть мы посмотрели. Сейчас по всем улицам работают комиссии образованные, которые проводят обследование. Есть погибший скот. Тоже ветеринарная служба работает. Ал аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев апаттан зардап шеккендерге қол ұшын созуға дайынбыз дейді. Әкімдік қайтыс болғандардың жерлеуін өз мойындарына алатын болды. Мектептерге кеше 270 адамды орналастырдық. Олардың 150-і үйлеріне қайтты. Оларға қажетті көмек көрсетіліп жатыр. Біз оларды далада қалдырмаймыз. 800-ге жуық шаңырағы бар ауылдың 125 тұрғыны қауіпсіз жерге көшірілді. Төтенше жағдай орын алған аумақта қазіргі кезде құтқарушылар жұмыс істеуде. Ал ауылдың мекемелері мен мектептері болса, өз жұмыстарын тоқтатуға мәжбүр. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұл оқыс оқиға кеше түнгі сағат 1:30 шамасында болған. Елді мекендегі тұрғындардың үйлерінен бөлек малдары, дүние мүлкі су астына кеткен.
Жүздеген адам қауіпсіз жерге көшірілген, көкпекті сағасынан тасыған өзен 5 адамның өмірін қиған. Тағы үшеуі түрлі жарақаттармен жақын маңдағы емханаға жеткізіліпті. Қазіргі кезде зардап шеккеннің бірі жансақтау бөлімінде. Әйелдің өмірі қыл үстінде болғандықтан астананың емханасында емдеуге тура келеді дейді дәрігерлер. Ал қалғандардың жағдайы бір қалыпты көрінеді. Бұл науқасқа облыстық басқарма жағынан штаттан тыс аға травматолог және аға реаниматологтар көрсетілді. Барлық емі, жоспарлы емі тағайындалды. Және сол реанимацияда жатқан ауыр науқасқа жоспар бойынша Астанадан республикалық жедел жәрдем орталығынан мамандандырылған автокөлікпен ауыстырылу жоспарланып жатыр. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері біз өз еліміздің патриотымыз тақырыбындағы шара аясында Осакаров ауданында болып қайтты. Қаламыздың тәртіп сақшылары мен ақпараттық насихаттау тобының аталмыш өңірге сапарының негізгі мақсаты жастарды патриоттық сезімге баулу болды. Шара барысы 1985 жылы орын алған аса қауіпті қылмыскерді қолға түсіру кезінде қаза ұшыраған аудандық ішкі істер бөлімі қызметкерлері Беслан Аушев пен Геннадий Карапигиге қойылған ескерткіш тақта алдына гүл шоқтарын қоюмен басталды. Бақилық болған қос жауынгерді әріптестері ауаға 3 мәрте оқ атып 1 минут үнсіздікпен еске алды. Ардағын Тықпаев шара барысының негізгі мақсатын былайша түсіндірді. Осы акцияның негізгі мақсаты біздің ұлтты тәуелсіз мемлекетіміз Қазақстан халқының патриоттық сезімдерін ояту. Отанға деген сүйіспеншілігін арттыру болып отыр. Бұл елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың біздің алдымызға қойған басты мәселенің бірі. Ішкі істер департаментінің қызметкерлері аталмыш ауданға қарасты Есіл елді мекеніне де ат басын бұрды. Осы селолық округтегі Литвин атындағы мектеп-интернатта тәрбиеленіп жатқан оқушылар шағын мерекелік бағдарламада ұйымдастырыпты. Жергілікті жердің полиция қызметкерлері Бақытгүл Нұрмаханқызы осындай игі шаралар жастарымыздың патриоттық сезімін оятып, қалыптастыруға ауадай қажеттігін атап өтті. Мұндай іс-шара бізге өте қажет нәрсе. Бүгінгі күні Осакаров ауданында қазіргі кезде ішкі істер департаментінің ақпараттық насихаттау тобы концерт береді. Мұндай шаралар біздің жастарымызды, еліміздің жарқын болашағымыздың тірегі, осыларға жарқын болашағымызды ары қарай патриоттық сезімге баулу жөніндегі шаралар бізге үнемі қажет, және де жастар біздің бұл жүргізіп атқан шарамызды дұрыс түсінеді деген сезімдеміз. Өмірлері қыл үстінде жүретін тәртіп сақшыларының ел тыныштығы үшін атқарар қызметі зор. Жас ұрпақтың бойына жігер беріп, ұлттық намысты оятуға дем қосып отырған біз өз еліміздің патриотымыз тақырыбындағы шара біршама жанның рухын көкке көтергендей болды. Өз кезегінде Осакаров ауданының әкімі Сержан Аймақов ішкі істер департаменті басшылығына алғыс айтуды да ұмытпады. Я бы
наверное, хотел выразить огромную благодарность. Біздің ауданға арнайы ат басын бұрған облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлеріне шынайы алғысымды білдіремін. Біздің өңірден бастау алған насихаттау тобы жұмысы барлық аудандарды аралап шықпақ. Әрине жастарымыздың патриоттық сезімін оятуға маңызы зор деп есептеймін. Біз өз еліміздің патриотымыз шарасы жыл бойы өз жалғасын таппақ. Осы жиынның жастарға қанат беріп, елге деген сүйіспеншіліктерін арттырары сөзсіз. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Елнұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Евгений Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің журналистика факультетінің студенттері республикалық пәндік олимпиададан жүлделі оралды. Алматыдағы Әл-Фараби атындағы университетінде өткізілген олимпиадада қарағандылық студенттер өзіндік ерекшеліктерімен және журналистикаға тән кәсіби шеберліктерін көрсетіп, мүйізі қарағайдай жоғарғы оқу орындарының өзін мойындатып қайтты. Қарағандылық студенттер ең дарынды болашақ журналист атты республикалық олимпиадада жоғары межеден көрініп, сарырқа топырағының қасиетті екенін тағы да бір дәлелдеді. Журналистика факультетінің оқытушысы Ләззат Қожахметова дәстүрлі сайысқа 5 жыл бойы қатысып келеді, және 3 жылдан бері олжасыз қайтқан емес. Ал биылғы жылы Ләззат Қожахметованың үкілеп апарған 3 шәкірті де талап қанша жерден күшті болса да, ұстазының есепсіз төгілген терін ақтады. Соның ішінде біз Қараған мемлекеттік университеті жоғары бал алды. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті 78 бал алды. Бөкетов атындағы Қараған мемлекеттік университеті 77 бал алды. Ал Евразия ұлттық университеті 72 бал алды. Сайыстың бірінші кезеңі мамандық пәндері бойынша электронды тест тапсыру болса, екінші кезеңінде арнайы тапсырмалар берілген. Бірінші Қараған телеарнасының тілшісі әрі студент Мерей Қалиасқардың мәңгілік ел тақырыбындағы 5 минуттық сюжеті білікті сыншылардың жоғары бағасын алды. Қарағанды аумағында өткен мәңгілік ел аясында өткен іс-шараларды басым барлығын бір сюжетке жүйелі түрде салсам әдемі болады деп ойладым да, сосын басына да аяғына да басын мен аяғына жаңағыдай өзім экранға шығып жаңағы стендап жасадым. Еркін съезд ақпараттық сюжетінде таныстыру тақырыбын таңдаған қазылар Еркінді камераны өзіне бағындырып, толық мағлұмат берді деп атап өткен. Өзіміздің университетіміз қарғу туралы, біздің тобымыз, группамыз туралы және де жаңағы олимпиадаға қатысқан өзімен бізге тобымыздағы балаларды жеке-жеке жетістіктерін таныстыру осыған бағаланды. Қысқа 2 минут, регламент бойынша 2 минут болады. Үшінші жеңімпаз жерлесіміз Ақниет Болтановаға сол жерде жеребе бойынша тақырып таңдалып, 10 минуттың ішінде фотоға түсіріп, сол ақпаратты Қазақстан сайттары мен әлеуметтік желілерге орналастыру міндеттелген. Онлайн жазбасы бойынша дәл сол жерде жеребемен мақала таңдалды, мақаланың тақырыбы таңдалды. Ол жерде бізге Қазақ ұлттық университетінде өтіп жатқан олимпиада туралы жариялау керек болды. Бізге 10 минут уақыт берді. Сол 10 минуттың арасында мақаланы жазу керек және сайттарға жариялау керек болды. Қарағандыдан барған 3 студенттің еңбектері де кәсіби мамандардың көңілінен шығып, ең басты орындарды иеленген. Ал командалық есепте Әл-Фараби ұлттық университеті 1-ші орын, жерлестеріміздің тобы 2-ші орында қанжығасына байлады. Жаңабек Нарф, Олжас Қабасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Октябрь аудандық әкімшілігінде шартты түрде жазасын өтеген азаматтармен жұмыс жөнінде әлеуметтік саланың қызметкерлері мен қылмыстық инспекция өкілдері дөңгелек үстел өткізді. Октябрь аудандық қылмыстық инспекциясы ағымдағы жылы аталмыш іс бойынша 110 арнайы шара өткізген. Жиын барысында өмірдің бұралаң жолында жаза басқан жандарды ортаға бейімдеу, психологиялық кеңес беру, білім ошақтарында кешкі мезгілде оқыту бойынша мамандар пікір алмасты. Сонымен қатар оларды көпшілікпен бірге жұмыс істеуге қалыптастыру, жұмысқа орналасуға жәрдемдесу мәселелері де көтерілді. Адасқанның айыбы жоқ, қайтып үйірін тапқан соң дегендей, ол жандардың да қоғамымыздың бір бөлшегі екенін ескерсек, жан-жақты тәрбиелеп, қатарға қосу, игілікті істерге белсенділігін арттыру бәріміздің міндетіміз дейді шараны ұйымдастырушылар. Шарт түрде сотталған азаматтарға көмек көрсету, медициналық білім жағынан және де еңбекпен қамту. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында Қазақстан үшін күрес турнирі өтті. Екінші дүниежүзілік соғыстың ортасындағы танктердің көрінісі болатын «Танктер әлемі» атты ойыны бүгінде барша жұртқа танымал. Турнирдің басты мақсаты ежелден келе жатқан бронда танк техникаларының қыр-сырын жете меңгере отырып, сайыстағы бәсекелестерін жеңіп, алдыңғы қатардағы орынға жылжу.
Турнирдің тәртібі бойынша бір топта 7 адамнан 14 ойыншы екіге бөлініп, бір-біріне қарсы ойнамақ. Аталмыш турнирді бастамас бұрын ойыншылар интернет жүйесінен іркеліп алынады. Әрбір ойыншы бір-бірін көрместен арнайы тақырыпқа топтарды құрайды. Жүзден жүйрік атанған 4 топ дәл осы орталықта өз бақтарын сынамақ. Турнир 3 жылдан бері әр аптада бір мәрте өткізілуде, дейді ұйымдастырушылар. Турнир 3 жылдан бері әр аптада бір мәрте өткізілуде, дейді ұйымдастырушылар. Или битва там за Алтай вот в России происходит. Біздің команда Ресейде де өз ойындарын көрсетіп үлгерді. Ал Қазақстанда тек Алматы мен Қарағанды қалаларында өткізіп отырмыз. Болашақта Астана, Павлодар және Шымкент қалаларында да ұйымдастыру жоспарланып отыр. Спышка атты лақабатымен танымал Ресей ойыншысы Сергей Карапетян соңғы 2 жылда қала көлеміндегі болатын турнирлерді бақылап, барынша қатысушы топтардың ойындарын қадағалайды. Ол бүгінгі ойынның ерекшелігін айтып берді. Провел огромное количество турниров. Ойыншылар бүгін әдеттегідей үй жағдайына емес, сахна төрінде ойнамақ. Барша көрермендердің алдында әсерлі әуендердің сүйемелдеуімен өтетін турнир аздап болсын қатысушыларға кедергісін жасамақ. Десек те сабырлық сақтап, айналасындағыларға көңіл аудармай, барынша қарсыласын жеңуге тырысу. Әлемге әйгілі танк онлайн ойыны енді Қазақстанның түпкір-түпкірінде ойналып, қатысушылар қарсыластарын көзбе-көз көруге мүмкіншіліктері бар. Айман Сағатайха, Бізен Құршбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымыздың 80 жылдық мерейтойына орай жастар спорт кешенінде 17-ші мемлекеттік қызметкерлер арасында спартакиада ұйымдастырылды. Бұл дүбірлі додаға облысымыздың барлық аймақтарынан жиналған 9 команда қатысып, жүлделерді сарапқа салды. Бұл жарыста мемлекет қызметкерлері волейбол, президенттік көпсайыш, шағын футбол спорт түрлері бойынша бақтарын сынап, өзара кім мықтыны анықтады. Тартысты бәсекеде Қарағанды қаласы мен Сәтбаевтан келген қонақтардың мықты екендігі айқын көрініп тұрды. Президенттік көпсайыш түрінен Қарағанды қаласы әкімдігі қызметкерлерінің қанжығасын байланса, жезіқазғандықтар көмішілдеге қол жеткізді. Ал енді біздің қаламызды үлкен спорт той деп ойлаймыз. Біздер бұл 80 жылға байланыс, бейіл 17-ші спартакиада мемлекеті қызметкерлерінің ішінде біздің қаламызды өтіп атыр. Енді бүгін ол финал, бізде қаламызды өтіп отырған Қарағанды қаласы әкімшіліктің мемлекеттік қызметкерлері үш жарыспен бүгін қатысып отырмыз. Қарағанды облыстық және қалалық әкімшілік қызметкерлері үш спорт түрінен алғашқы орынды бөлісіп, жалпы командалық есептің көшін бастады. Шахтинск жезіқазғандықтар 2-3 орындарды иеленді. Дүбірлі дода келер жылдары да жалғасын таппақ. Қатысатын командалардың да саны көбейіп, сыйлықтар да қомақты болмақ. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмақ баңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүрсек.